тамдан. Мен ғана емес, сізде бұл әнді іште іліп әкетіп шырқай жөнелген шығарсыз. Ал Шәмші Қалдаяқов қай аруға ынтыға асыққанын білесіз бе? Бұл сауалға Нысанада жауап іздеді. Вальс королін тілерсегінен келетін қолаң шашымен құлатқан аруды сәлден соң көрсетеміз. Тамдының кезіндегі аруы бүгін ақжаулықты әже тұңғыш рет Нысана арқылы әннің жазылу тарихына қатысты біраз шындықтың бетін ашпақ. Осы бір сәтке кезінде куә болғандардың көзі тірілерінде іздеп таптық. Нәзік сезіммен шырқалатын Шәмшінің тамдаруын әріптесім Қамара Міржанова да ыңылдап айтып жүріп, оның шығу тегіне терең үңілуге тырысты. Әнді зерттеймін деп жүріп, тартысты дерекке де тап болды. Сұлу болдым ба, сұлу болмадым ба, бірақ әйтеуір әнім сұлу болды ма, қарай болмасын айды бір көрген жігіт мен тастап кете алмаған. Сырлаяқтың сыры кетсе де, сыны кетпепті. 70-ті алқымда отырған Ақсұлу апай әлі де жас, көңілінде. Нәдеп уақытта сөздің шыны қысылып ұялып қалдым. Ау енді жолдасымыз бір нәрсе деп қаламай депті, енді қорқыныш үрей пайда болды сөздің шыны. Тіпті ол әңгіме өлеңді жаттауға қорқып, ол өлеңмен жаттамағаны керек болса. Ішіндегісін бүкпесіз Ақсұлу апай алғаш рет ақтарып отыр. Әңгіме төркіні тамылжыған тамды ару атты өлеңнің түбінде жатыр. Мен не деп айтамын, мынаяғын өздерің жұмбақ қой шешіп алыңдар. Тамдының тамылжыған әнші аруы лебізің таңның уыз самалындай. Тамды жыры Ақсұлу Ермановаға арнайы жазылған деседі. Тамдының тамылжыған әнші аруы лебізің 1975 жылдың күзінде аты дүркіреп тұрған сазгер Шәмші Қалдаяқов Өзбекстанның Науаи облысындағы Тамды ауданына сапар шегеді. Қызылқұм шөлінің қақ ортасында қазақтар қоныстанған Мыңбұлақ деген ауыл бар екен. Шәмші сол кісілердің шақыруымен барады. Біздің апамыз сол кезде жас болған, әнді жақсы айтатын өкісі, бұрымы, ұзын, жақсы қазақы келін болған. Сол жерде қазақы оның ішінде сол Шәмші Қалдаяқовтың бірнеше әндерін орындап берген. Тұрғанбек Жаппарқұл да Ақсұлу апай сияқты Өзбекстаннан елімізге көшіп келген көп қандасымыздың бірі. Алы көш Қарағанды облысының маңында қоныс тепкенді. Тамды аруы әннің шығу тегінде шабытқа түрткі болған жайтты да жақсы біледі. Куәгерлері яғни. Мыңбұлақтың 1001-ші бұлағы деген жерін сол біздің апамызға арнап жазылған деп ойлаймын енді. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәттіге. Тамды аруы жергілікті қазақтардың әнұранына айналды. Еңбектеген баланың да, еңкеген қарияның да аузында осы бір сазда өз. 'Мен мына ғашық болғышпын ғой' деді. Тіпті тұрмайтынларға да кейбірде ғашық болып қалам. Жазушы Әнес Сарайдың да сазгермен достығына сыза түсіп көрмепті. 60-шы жылдары танысып аралас-құрлас болған азаматтардың жігіттік сырлары да бітпеген. Сырттай ғашық барып еді. Оның әлгіменен бір қолынан да ұстап, білегінде ұстап ярпайды. Кейін ойлап көрсем, соным менің бәғым ба деп те қалдым дейді. Мен ғашық болмасам, жаңағы әнде келмей қалатыны бар деп айтқаны естідім. Әнес Сарай мен білетін Шәмші болса, ол бұрымдыға да, ақмаңдайлыға да, қара көзге де ғашық болмай қалу мүмкін емес деді. Ал Тамды аруындағы қос бұрымды әнші арудың бейнесінің образы нақты кейіпкер. Ал енді сіздер жаңағы бұрымды қыз десеңіз, шашы төгілген, оған біздің Шәмші міндетті түрде ғашық болуы керек. Өлең кейін шықты, 1-2 жылдан кейін шыққанменен ол қыздың түрін, түсін ұмытып қалғанменен ол оның бұрымын ұмытқан жоқ. Ол бұрым оны өмір бойы жаңағы әлдейлеп, тербетіп жүріп, бір күні әнге айналды. Өлең Өзбекстанға сапарынан кейін 3 жылда артқа салып жазылады. Алдымен әуен шығады. Ой ниетін Шәмші сыршыл ақын Қадыр Мырза әліге жеткізеді. Сөйтіп, екі дарының үндесуінен Тамды аруы пайда болады.
сол қызға арнап бір өзіне ән туды. Сол әнге бірінші ән туады. Сол әнге бір сөз жазып берсең, өлеңін жазып берсең деп. Жаңа қыздың әдемілігін суреттеп, сонда жаңа Қадыр ағамыз айтқан екен. Сен сұлу қызды сен көресің де әнді өлеңді мен жазам ба деп. Әнші Гүлмира Ақұрпекова болмаған бұйырған әндесті. 2000 жылы Республика сарайында Шәмші әндерінің кеші өтеді. Ән кешінде Шәмші ағамыздың Тамдару атты әнін осы киелі сахнада бірінші рет орындадым. 80 жылдары жарыққа шыққан шығарма халықтың жүрегіне жол тауып үлгірді. Тек Гүлмира Ақұрпекованың орындауы мен өңдеуінен кейін әнге қанат біткендей. 2000 жылға дейін халыққа тек қана гитарамен ән айтып, гитарамен танылған әншімін. Ал енді эстрадада бірінші болып осы Тамдаруды мен эстрадалық вариантта бірінші болып осы Тамдару әнін орындадым. Әншіден өлеңнің шығу тарихын білесіз бе деп сұрадық. Жылып алғандай Гүлмира Ақұрпекова сазгердің Тамдыда өткен жүректі лүпілдеткен күндерінің сырын ақтарды. Сол жердің мың бірінші ай, болағыныдай еркем ай. Деп осындай осы өлең жолдары бар. Сонда жағы Мыңбұлақтағы сол Ақсұлу апамызға арнап жазылған ән екен. Сен ойлап құлазыған Нәзіктік, үндестік, бір-бірін үнсіз ұғынған қош жүрек, тебірене тербелген сәнді әуез, вальс, сезімнің әуені. қоланыңда еркем ай. Сол үшінде Шәмші оны қатты ұнатты. Өлеңдерінің барлығы осы вальс стилінде болды. Музыкалық жанрдың қазақ ішінде кеңінен таралуына осы Шәмші себеп болды. Шәмші сазы, Шәмші назы, қазақ вальсы. Жасырып келтіртпей жүрміз. Міне енді сіздерге ғана рұқсат беріп отырмыз. Болмаса ешкімге де біз рұқсат берген жоқпыз. Осы жылға дейін. Ақсұлу Ерманова танымал әнге арқау болған, бірақ күні бүгінге дейін бұқараға беймәлім құпияны бізге паш етті. Бұл сырды ана көп жылдан бері көпке жарияламай, ақжаулықтың астында жүрегінің түбінде сақтап келген. Не ұнамайды? Менің шашым толқынына дейін шығарған. Кім жек көреді бір өлең шығарып атса? Ол да бір бақыт. Міне, бақытқа кенелткен қос бұрым осы. Біздің өтінішімізден кейін Ақсұлу апай орамалын шешуге келісті. Жарайды. Шәмші мен Қадырдай қос дарынның шабытына қанат біттірген қос бұрымды көру бақыты осылайша бізге де бұйырды. Әлесімде сол бар екен. Қамара Міржанова, Еркеолан Тайболдин, Дмитрий Попов, Нысана. Мөлдір көз.